Баршаңызға қайырлы күн. Мен бүгін сіздермен осындай қылмынды деп аталатын ерекше тағамның рецептісімен бөлісетін боламын. Ол заварной креммен жасалады. Оны жасау үшін алдымен ыдысқа суды құйып аламыз. Судың температурасы маңызды емес. Оның үстіне 1 шай қасық тұзды салып, осы екеуін бір араластырып аламыз. Одан кейін ұнды үстіне сала отырамыз. Ұнның нақты мөлшері жоқ. Бізде жұмсақтау қамыр шыққанша сала отырып илеп аламыз. Көп ұнды салып жіберуге болмайды. Осылай аз-аздан салып отырып, жұмсақ етіп, шамамен осы видеодағыдай етіп, қамырды илеп аламыз. Жұмсақтау осылай болып шығу керек. Қамырымызды біраз уақыттан кейін, шамамен 15 минуттан кейін алып, осылай жаюға дайындайтын боламыз. Алдымен 2 бөлікке бөліп аламыз. Жаюға ыңғайлы болу үшін 2 бөлікке бөліп аламыз. Қамырымызға осылай ұн сүйе отырып, алдымен қолымызбен жайып бастаймыз. Маған жаю ыңғайлы болу үшін алдымен осындай қатты оқтаумен жайып бастадым. Осылай 2 бүктеп, арасына ұн сүйіп істесеңіздер, жаю жылдамырақ, тезірек жаятын боласыздар. Енді үлкенде оқтаумен осылай толықтай жайып шығамыз қамырымызды. Қамырымыз жұп-жұқа болу керек. Дәл видеодағыдай жұп-жұқа етіп жайып аламыз. Енді осындай арнайы осындай заттың қажеті жоқ. Тарелкамен, айналасын пышақпен кесіп, немесе осындай темір қақпақтармен кесіп шықсаңыздар болады. Маған осылай ыңғайлы болғандықтан, осылай қақпақтың көмегімен кесіп шықтым. Өзіңіздің пісіретін табаның көлеміне қарай кесесіздер. Шетінен қалып қалған бөліктерін бүктеп, тағы да жайып, солай кесіп алсаңыздар болады. Қызып тұрған табада майсыз осылай пісіреміз 2 бетін. Қолыңызбен осылай басқа жерлерінде айналдыра отырып пісіріп алатын боламыз. Шамамен піскеннен кейін екінші бетіне аударатын боламыз. Бізде осылай піскен жеткілікті шамамен. Енді заварной кремді жасайтын боламыз. Заварной кремді жасау үшін бір жұмыртқаның үстіне қант салып, жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін шамамен көз мөлшерлеріңізбен сала беріңіздер. 100 мл сүтті құйып, тағы да араластырып аламыз. Қалған сүтке тиіспейміз. Содан соң үстіне 3 ас қасық ұнды салып, жақсылап біркелкі етіп, іртік қылмай, іртік қалып кетпейтіндей етіп, жақсылап араластырып аламыз. Жақсылап араластырып алғаннан кейін сүттің қалған бөлігін салып жібереміз де, газда тоқтаусыз қоюланғанша астын қосып, біраз уақыт тоқтаусыз араластырып тұрамыз. Бізде осындай консистенциядағы крем пайда болады. Осылай қатты қызып тұрған, әлі суымаған кезінде үстіне сары майымызды салып тағы араластырамыз. Ол өте әдемі дәм беріп тұрады. Дәл осы қызып тұрған кезінде, ыстық кезінде араластырсаңыз, ішіне еріп кетеді.
Енді біз қолдың сармайын немесе осылай маргаринді жақсылап ертіп аламыз. Өте қатты қыздырып ертуіміз керек. Ол да бізге керек болады. Енді лавашымызды алып, осылай кремді ыстық күйінде жақсаңыздар жақсы. Жақ болғаннан кейін осылай бүктейміз. Қаласаңыздар толықтай жақсаңыздар болады. Мен осылай жартысына жағып, одан кейін майға малып алып, осылай барлығын бірдей етіп қойып шығамыз. Барлығын жасап болғаннан кейін шамамен 2 сағаттай, 3 сағаттай қойып қойсаңыздар, сіңіп өте дәмді болады. Жұмсақ әрі заварной креммен өте күшті болып шығатын рецепт. Сіздерге менің видеом ұнаса, рецепт пайдалы болса, каналыма тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Сіздерге ас болсын.